Әскербасы Елдақ ордабасын ыңғайынан таныды да, әле мыңбасылары мен жасақ басаларына әмір берді. Әлгіндегі аласапыран тына қалды. Еділдің екі қанатында Едіге мен Елдақ. Еділ таяқ тастам жерге келгенде ғана алдағы Рим папасы бірінші Леон екенін көрді. Тура бері беттеген топ алдында ақ тумен бірге жоғары көтерілген шаңбақ крест жылжып келе жатты. Бұл Еділге таныс таңба. Рим құдайсыздарының құдай соққан қамшы деп атаған ғұндардың бір атауы. Ұзақ уақыт ғұндардың күшінің құпиясын білмеген римдіктер, ақыры олардың күші құдіреті қаруында емес, рухында, сенімінде екенін білді. Олардың еуропалықтардан айырмашылығы да осында еді. Олар әлемді жаратушы аспан тәңірісіне сенді. Ал христиан дініндегі Рим сол көк тәңірісі иесі ғұндар таңбасын ешқашан ұстанбайтын. Бұл крест, ғұндар таңбасы, олардың Еуропаға кіргенде туғып көтеріп кірген тәңірі таңбасы. Таңба танымы көкте бір ғана жаратушы тәңірі. Өзге жер бетіндегілер оның бағыныштылары. Жақсылықты да жамандықты да бір тәңір береді. Тәңірі оларға бар жақсыны, оның ішінде жеңісті де осы құдай қамшы арқылы әкелді. Тәңірі ием берерде де аларда да адамға алдымен осы таңба қамшыны жолдайды. Тәңірінің жер бетіндегі құлдарына тілегін беріп, жарылқар кезінде арада осы қамшы жүреді. Римдіктер мұны ғұндарға ғана тиіс қамшы деп біледі. Сонымен бұл ғұндарға беріп қойған тәңір қамшысы. Осы құдай қамшы крест жүрген жерде ғұндармен бірге жеңісте жүреді. Сондықтан да ғұндар оны тұрса бойынан тастамайды. Жүрсе жолдасы серігі. Онсыз ғұндарға жеңіс жоқ. Еділ Еуропа төріне осы шаңбақ таңбаны өзімен бірге ала кірген. Орда төбесіне тігілген мал терісінен дайындалған тудың тас төбесінде күні бүгінде осы шаңбақ таңба тұр. Қай заманнан бері ғұндармен ажырамас серік боп, үнемі жақсылыққа да жеңіске де бастап келе жатқан таңбаның ғұндар үшін орны бөлек. Тәңірі иемнің өзі қолдап келе жатқан крест, шабақ сондықтан да ғұндар үшін ыстық та қымбат. Монастырды құлатқан, ал шіркеуге сенімі аз римдіктердің шаңбақ кресті ұстамайтыны Еділге белгілі. Өйткені ол тек қана ғұндарға қызмет ететін таңба. Ғұндарды тәңірісі тілеулестікке шақырып, оларға рух, қуат беріп тұрар, бұл қасиетті таңба римдіктердің қолына қалай түскен? Қазір қалай иесінің алдынан шықты? Жоғалтқан жоғы алдынан шыққандай көзі жарқ ете қалды. Көктегі тәңірден қуат алып тұрған ғұндарға бұл таңба теңдесі жоқ қымбат дүние. Ол үшін ғұндар жан алып, жан беруге әзір. Ғұндардың сол асыл қазынасын қазір ата жауы Рим көтеріп алдынан шықты. Еділ төбесіне шаңбақ кресті, ақтуды топ алдында келе жатқан Рим папасы бірінші Леонның қолында көрді. Ғұндардың сол тәңір қамшысын Рим папасының қолына ұстатып қойған қай құдірет? Ол не күш? Еділ көз алдындағы көріністі саралап үлгергенше салт топ келіп те қалған. Жеңілуге бет алған әскерін көрген император келісімнен өзге жол жоқ екенін білді. Жеңілісті ерте таныған Марсиан. Ол Римді қорғап қалу үшін жан салды. Қарсыласпай, ордаға соғыссыз беріліп, келіссөзге шақыруды ұсынды. Бірақ қолдау таппады. Аэци бұл шайқаста өзіне сенімді еместі. Бірақ жеңілетінін де мойындай алмады. Оны қолбасшы атына сын көрді. Ал император 3-ші Валентиниан да Рим үшін жеңілістің не екенін ұқпады. Плацидия қолбасы Аэциді түсінбеді. Бірінші Леон мұның бәрін бір құдіреттің ісі деп біліп,
өзі бастап сол құдіреттен Римге қорғаныш сұрады. Марсиан оған еділдің аяғына жығылсаң да төніп келген мына апаттан құтқар деген. Өйткені Аэций қолының орданың қалың әскеріне одан әрі қарсыласуына дәрменсіз екенін көріп тұр еді. Бірінші Леон қазір осындай ауыр жүк арқалап келген. Әскер жеңіске айқын бет алған еділдің соғысты жалғастыра беруіне болатын. Бірақ олай істемеді. Оның көз алдында атышулы Рим қаласы тұр. Өзінің оқып, балалық, бозбалалық, жігіттік шақтарының біраз бөлегін өткізген Рим, ғашығы Анорияны тап қылған, енді болса сол Анорияның дидарын бір көруге зар қылған Рим. Сол Римге соғыспен кіргісі келмеді, оған жау боп тигісі келмеді. Сүңгі ұшына ақ жалау байлаған көсемдері аяғына жығылғалы келіп тұр. Бұл жеңілісін мойындағандық, талабыңа мойын ұсынғаны. Аяғыңа жығылған жауға да сойыл сілтемес болар. Бұл соғыс заңы. Еділ соғыс майданында жаушыларды қасқайып тұрып күтіп алды. Олар қол созым жерге келгенде көтерген жалауын Еділдің аяқ астына тастап жіберді. Еділдің оң жағын ала тұрған қолбасы Елдақ ілгер оза түсті де жердегі туды ерсілі-қарсылы ат тұяғымен тапап өтті. Рим жеңілді, деді бірінші Леон бүгіліп. Аттан түсіп, крест таңбалы туды төбесіне ұстаған күйі Еділдің қарсы алдына кеп отыра кетті. Еділ мұны Римнің тәңір күшін мойындағаны деп білді. Қала халқына зәбір көрсетпеңіз, бүлінбесін. Мұндай ерлік тек сіздің ғана қолыңыздан келеді. Талаптарыңызды император орындауға әзір. Рим сізден жанашырлық күтеді. Ақту елшілердің Рим мемлекеті атынан келгенінің айғағы. Еділдің күткенінде осы еді. Әдетте соғыста жеңілген жақ бітімге алдымен шақырады. Жер қайысқан ғұндарға қайран жасар қайраты болмаса да, Ақту көтермей апта бойы үнсіз жатып алғанына Еділ таңданған. Мұны әккі қолбасы Аэцийдің қулығы емес пе деп те қалған. Енді болса міне жеңілгенін мойындап келді. Бірақ императордың өзі келмей, папаны жібергеніне таңданды. Бұрынғы сенімін тастап, христиан дінін қабылдаған Рим үшін папа жаратушыдан кейінгі жер бетіндегі ең ұлы тұлға. Рим император Ганорийдің өзі осы дінге кірмеген. Рим сенаторлары да шіркеуге бармайтын. Сол кезде күллі Римді өзіне қаратқан жер бетіндегі жаратылыс иесі Рим папасының Еділдің алдына өзі келуі ұлы империяның жеңілгендігін білдірген. Тәңір өкілін үмітпен қарсы алды. Елшілерге арнайы қабылдау жасады. Оларды әскери шатырлар тігілген Минго өзенінің жағасына алып келді. Бұраңдай аққан өзен жағасына ғұндар шатырларының қалашық орнап қалған. Аты аңызға айналған Рим монахы Тармансты Леон өзімен ала шыққан. Ол қысылғанда тосын ақыл иесі Леонның жақын кеңесшісі. Папа бастаған елшілерді аулақта өзен жағасына оқшау шатырға кіргізді. Тармансқа жыпырлай тігілген шатырлар саны жағадағы құм қайырынан да артық көрінді. Әр шатыр төбесінде теріден жасалған ғұндар туы желбірейді. Оны санап шығу мүмкін еместей. Сәт сайын маң құбылып, тау лебіне шалқыған сансыз тауларға қарап, теңіз төріндегі толқында тербеліп тұрғандай сезінді. Еділ елшілерді күтуді Едігеге тапсырды да өзі жасақтарды аралап қайтты. Ордабасы шатырына Леон әскери күзетшісіз келді. Ғұндардан елшілерге деген қауіп көрмеген және ғұндар патшасының адалдығына сенген бірінші Леон өз монахтарының ортасында келе жатты. Тарманстың алдымен назарына түскені ғұн сарбаздарының кеудесі шалқақ, қыран тектес болып келендігі еді.
өңінен олардың ержүрек қайсарлығын көруге болатындай. Ғұн сарбаздарының өңдері жүдеу көрінді. Азып тозған жауынгерлердің іштері қабысқан. Бірақ сүліктей созылған олардың қимылы ширақ. Ғұн жауынгерлері мінген аттардың да күйі төмен. Қабырғалары арса-арса қаусапқан аттардың ұзақ жорыққа қалай жарап жүргеніне таңданды. Елшілерді бастап келе жатқан едігенің астындағы көк торының да қабырғалары қолмен санайтындай. Айлап жорықта жүрген ғұн сарбаздарының күйі мүшкіл еді. Азықтары таусылған. Әскер күн көрсін жолдан қаузайды. Жем шөбі таусылған аттардың қоң күйі жанашырлық. Бірақ ғұн сарбаздарының рухы жоғары екенін сезілді. Олардың өңінен қайсарлық көрінді. Еділ елшілерді әлгінде айқас үстінде кездейсоқ кездестірген көлденең таныстық емес, құрметке шақырылған меймандарша қабылдады. Еділге Леон қолын ұсынды. Еділ иіліп, оның қолын алды. Өзін жер бетіндегі аспан тәңірісінің өкілі санаған Леон Еділді қолын сүйеді деп ойлаған. Әдетте Рим папасының қолын сүйер еді. Дағдыланған папа қазірде соны күткен. Бірақ Еділ олай жасамады. Бұл оған көктегі құдайды мойындамағаны боп көрінді. Елшінің ойын Еділ де сезді. Мен соғысады екен деп тағзым етіп жатқан жоқпын, деді Еділ елшіге қарап. Сен табынып жүрген көктегі тәңірі үшін тағзым еттім. Көк тәңірісінің өкілі, сен жөнінде көп жақсылықтарды есіткенмін. Көгілдір көздері су бетінде қалқыған мұз бұршаққа ұқсап кетті. Оның жүзі қатқыл тартты. О, ұлы патша Аттила, көктегі құдайға тіл тигізіп асығыстық жасама. Құдайдың қаһары қатты. Ол сені де мені де жазалай алады. Мен ұлы тәңірдің жер бетіндегі құлы ғанамын. Қасиетті Рим топырағын басып қорлағаның үшін ол сені қатты қарғайтын болады. Ол бір кезде жауыз Аларихты да қарғаған. Саған да күші жетеді. Рим құдайы ғұндар тәңірісінен артық па екен? Әлде жаратқан ием Ганори мен Аэци үшеуіңіздің маңдайыңыздан ғана сүйіп, өзгелердің пешенесіне сендерге құл болуды жазды ма? Еділ ойындағысын айтса да, олардың төбесіне көтеріп келген көк тәңірісі таңбасы іштей еріксіз шегіндірді. Қайткен күнде де қазір жаушыны қабылдамай, келісімнен бас тартар жайы жоқ еді. Мұны да ол Тәңірінің бұйрығы болар деп ойлады. Одан өзге шешім таңбасын Рим папасының қолына ұстатып жіберген Тәңірге ұнамайтындай көрінді. Императорға күллі Рим империясына тоқтамаған Еділ Ганори мен Аэциге қылышын қайрап, жұдырығын түйіп кектеніп келген. Рим папасын көзге де ілмеген Еділ көк тәңірі таңбасын аттап өте алмай еріксіз тоқтаған. Ат үстіндегі салқын әңгіме екі жақты да тіксіндіріп тастады. Еділ жанындағы едігеге белгі берді. Бұл елшілерді шатырға баста деген. Леон әлгіндегі тыстағы әңгіменің басқаша бағыт алып кетуінен сақтанып шатырда өзін тежей сөйледі. Әрине, деді Еділ кезекті бір жауабында. Тәңір иемнің құдіретінде шек жоқ. Бірақ оның екеумізге де ортақ екенін ұмытпа. Біздер ғұндар да сол тәңірінің өзі жаратқан құлдарымыз. Сол тәңірі иемнің өзі жаратқан жер бетінде сендермен біздер неге жүруге тиіс емеспіз? Құдай сені папа, біздерді құл қылып жаратып па? Екеуміз де сол тәңірім жаратқан әйел ананың құрсағынан шықпадық па? Ендеше сіздер сол құдіреті күшті иемді өздерің иемденіп алғандарын қалай? Оның екеумізге бірдей екенін неге ұмытасыңдар? Сол өздерің сүйген Құдай өзі бірдей жаратқан пенделерін құлға айналдырып, адамзатқа кешірілмес қиянат жасап отырған сендерге күші келмей ме? Тәңірінің құдіретіне мен титтей де күдік келдірмеймін.
Жер бетінде сендермен бірдей өмір сүргім келсе, оған ғұндар тәңірісі қарсы ма екен? Сендер жасаған қиянатқа тап солай жауап берсем, ол үшін тәңірім мен емес, сендерді қарғайды. Олар оңаша шатырға кіріп, төрге жайғасты. Төрде Еділ мен Леон. Ал екеуінің төменгі етегін ала, Еділ жаққа Едіге, Леон жаққа Тарманс отырды. Бұл Тарманстың ғұндар патшасымен алғаш кездесуі болатын. Оның жүзіне таңдана қарады. Ғұндар патшасының атына қанық болғанымен өзін бетпе-бет көруі осы. Ол туралы ел ішінде айтылмыш аңыздар оны Құдай қамшы дейтін. Халық оны Римде шіркеулер мен монастырларға кірмейтін құдайсыздардың жазасын беру үшін Тәңірінің өзі жіберген жазалау қамшысы деп біледі. Сол Құдай қамшы қазір қарсы алдында тұр. Оның жүзінен Тәңірінің өзі сүйген белгісін іздейтіндей. Мұндай жаратылыстағы адам мына дүниеде жалғыз-ақ болар. Тарманс сол жаратылысы бөлек адамның жүзінен жұмбақ бір құпия сырдың шешімін іздейді. Ал оның жанындағы Рим папасы қашаннан таныс, көктегі Құдайдың жердегі жалғыз өкілі қасиетті Рим папасы Леон. Қатар отырған екеуі де біріне-бірі ұқсамайтын, бірін-бірі қайталамайтын, мына жаратылыста сирек кездесетін ұлы тұлғалар. Тарманс екеуіне кезек-кезек қарайды. Олардың ұлылығын көзінен, жүзінен, бүкіл бітім болмысынан іздеп таппай пұшайман болып отырғандай. Аттиланың өңінен шаршап шалдыққан, жор ғазабын тартқандық белгісі байқалады. Жүзі қуқыл тартып, қартая түскен. Маңдайына әжім кіріп, бұғақ еттері босап қалған. Сирек біткен сақалы тым сүйіліп кеткендей. Шымыр денесі босап, қақпақтай кең жауырыны еңкіш тартқан. Солғын тартқан күн қақты қоңырқай өңі оның жанына жорық азабы мен ауру батқанынан қартты. Бұрынғы қызыл шырайлы өңін бұзып, қартайтып жіберген. От шашып, жалын атқан көздері әлі қажыр қайраты мол екенін байқатады. Оның реңінен адамзатқа деген ізгілік тарап жатқандай. Тарманс оның кейпінде бірде жан түршігерлік қайшылықтарды көріп, қарасынан ажал өріп жатқандай болса, тағы бірде келбетінен сенімен бірге қайғырып, бірге жұбанар аяушылық лебі есіп тұрғандай. Ол қазір ғұндар патшасының бойынан көрген қасиеттерін өзінің қожасы Рим папасының да бойынан іздеді. Леонды да мына ғұн патшасына ұқсатты. Екеуінің бойынан бір-біріне ұқсамайтын ерекшеліктерін де, бір-бірінен ажыратып алғысыз ұқсастықтарын да тапты. Бірінші Леонға нағыз римдік батыл да, тәкаппарлық қасиеттер тән, ал Еділге жұмсақ та, жанға жақын жанның бейнесі, алған беттен қайтпайтын өршіл қасиеттер байқалды. Жаушылардың бұл сапары аяққа жығылу екенін Еділ түсінді. Ол өзі де Римді талқандағысы келмеген. Қалаға әскердің кіруі қаланы талқандау боп шығар еді. Еділ олай жасамады. Бірақ орда жеңісі ізсіз қалмауы керек. Солай екен деп Римді тастап кету көңілге қонбайды. Қайткен күнде де мұнда ғұндар үстемдігі қалуға тиіс. Бірақ қалай? Оның жолын Еділ Римді тәуелдетіп ұстау деп білді. Ол үшін салықты баса салды. Жылдық салық мөлшерін 2 есеге ұлғайтты. Бұрында осы салық арқылы ордаға кіріптар болған Рим енді тұралап қалды. Император мен ордабасы арасына сан қатынаған бірінші Леон қатал талапқа өзгеріс енгізе алмады. Императордың Еділ талаптарына қарсы шығар жағдайы жоқ еді. Ал бірінші Леонның көздегені Еділ не сұраса да беріп, Римді аман алып қалу.
ақыры Леон мақсатын орындады. Бірақ Рим ауыр салықтың астында қалып, ақырғы демінде тұрды.